Бақытым сен, балам, мынау менің саған айтар ақылым. Зейін қойып құлағыңды бөл, балам. Жас емессің, жігіт болдың ер жетіп, үйлі болдың, бала көрдің тербетіп. Мен 60-тың асып кеттім асуын, кәрілік күнде келе жатыр меңдетіп. Мен де сендей жігіт болдым жасымда, туып өстім Алтай Қобда тасында. Шаршағанда, шалдыққанда әрдайым шешең болды сүйенерім қасымда. Мейірімін көрмей ата-ананың, жоқшылықпен әркімге бір қарадым. 6 жаста ата-анадан айрылып, жетімдікпен жылап өстім, қарағым. Оп-оңай мен 60 жасқа келгем жоқ, көзімді ашып оқу білім көргем жоқ. Кедей болдым жоқшылық